Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мына біздің мына Дулат Ағаділ бауырымызды ұлттық қауіпсіздік комитеті ұрлап кетті деп есептеп отырмыз. Оның басында жаңа Кәріп Мәсімов тұр. Бұл қылмыскер, ұлттық сатқын. Себебі мына ұлттық қауіпсіздік комитеті біздің жаңа қоғам белсендіін ұрлап және Қоқанда көрсетіп жаңа әйелдеріне бала-шағаларын ұрлап бұл қылмыстық топ деп есептейміз. Сондықтан билік ауысқаннан кейін бұлардың бәрі қатаң жазаға, ату жазасына жаңа кесілу керек деп есептейміз. Сондықтан Дулат Ағаділ бауырымыздың өлі екенін не тірі екенін білмейміз. Сондықтан бұған қастандық жасалуы мүмкін. Біз Алматы қаласындағы Лобачевский көшесінде жаңа қамауда жатқан кезде бізде жаңағы улап өлтірмек болды ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары. Олар жаңа біздің камераларымыздың ішіне жаңағы крысаны улайтын жаңағы заттар тастаған. Барлық камераларымызда болды. Біздің жаңағы өнінген жаңағы бір екіншіден жаңағы ғана Астана қаласының белсендісі аты кім еді ана? Ерлан Файзуллаевқа нақты тікелей айтқан, біз сені осы жерде өлтіреміз деп айтқан. Сондықтан біз мына бізде өлтіріп жаңағындай өлтіретініміз сұрау жоқ адамдар емеспіз. Сондықтан бүткіл Қазақстан халқына біз осындай мына көп балалы аналардың біз жаңағы болашағына алаңдап отырмыз. Себебі бұларды да түрмеде өлтіруі мүмкін жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитеті емес. Бұлар адамдарды қанап өлтірумен айналысып отыр, адам ұрлаумен айналысады. Сондықтан мен ашық түрде мына Тоқаев мырзадан ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы мына жаңағы Кәріп Мәсімов тұтқындалуын талап етеміз. Себебі осы басшылық етіп отыр осы жаңағы ұйымға. Бұл ұлттық қауіпсіздік комитетінің ішінде неше түрлі қылмыскерлер жаңағы адам ұрлаумен, адам өлтірумен және де адамдарды бопсалаумен, жаңағы әйелдерді бопсалаумен, жаңағы әйелдердің балаларымызбен бопсалаумен айналысып отыр. Сондықтан бүткіл қазақ халқы, егер біз аналарды босатпайтын жағдайда біз бүткіл Қазақстан бойынша митинг ұйымдастыратынымызды мәлімдейміз. Біз митингіге рұқсат сұрамаймыз. Себебі біздің билік заңсыз отыр бұлар. Ешқандай сайлаусыз, ешқандай алаяқтықпен отыр. Сондықтан біз егер біздің бір қоғам белсенділерін егер қамайтын болатын болса, онда біз сол қамалған орындарды қоршауға алатындарымызды мәлімдейміз. Сондықтан Тоқаев мырза қоғам белсенділерін және де мына түрмеде сотталып жатқан жазықсыз жандардың бәрін түрмеден босатуын бүгін талап етеміз. Егер жаңағы мені және де осы жерде тұрған адамдарды тағы да қудалауды тоқтатпайтын болса, бүткіл Қазақстан халқы көшеге шығуды, көшеге шығамыз. Дулат Ағаділді бүгін тауып берсін бізге. Оны мүмкін ұлттық қауіпсіздік комитеті өлтіріп тастаған болуы мүмкін. Сонан кейін оны апарып жаңағы қашып кетті, машып кетті деген жаңағы немен жаңағы инсценировка жасап алып отыруы мүмкін. Сондықтан Ақтау, Атырау, Астана және де басқа Талдықорған, Өскемен, Баско, Тараз, бас көтереміз Қазақстан азаматтары. Ұлтыңа, нәсіліне қарамай, ұйғыр бол, орыс бол, қазақ бол, басқа бол, түгін бол, біз мынау геноцид, мына бізді шетімізден мына қылмысты топ, қылмыстық топ деп айтам билік емес, қылмыстық топ шетімізден өлтіріп жатыр бізді. Міне енді мені ертең барып ұрлап кетуі мүмкін, бүрсігін тағы біреуімізді ұрлап кетуі мүмкін. Мына әйел адамдарға қол көтеріп жатыр, әйел азаматшаларға қол көтеріп жатыр. Бұлар барып тұрған қылмыстық топ деп есептейміз. Сондықтан халайық жиналыңдар, бас көтереміз, болды, қозғаламыз біз. Бостандық! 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 Бостандық!